Сүйікті мектебім, бұл мен үшін ұзақ жылдар бойы санамда жаңғырып тұрған ең әдемі сөз. Мектебі бар адам деген шағын кітап үнемі ойыма оралады. Бұл еңбек менің мектебімнің тарихынан сыр шертеді. Облысымызға белгілі Мақсұт Құсайынов атындағы Ақтөбе облыстық дарынды балаларға арналған мамандандырылған мектеп-интернатында балаларға білім беру мен үшін үлкен жетістік. Ширек ғасырға жуық тарихы бар мектебім атаулы мектеп. Ұлттық мектептің қалыптасуына жол салған ұлы ұстаз Мақсұт Құсайынов салған сара жолмен жүріп келеміз. Мақсұт Құсайынов атындағы Ақтөбе облыстық дарынды балаларға арналған мамандандырылған мектеп-интернаты білімді де саналы ұрпақ тәрбиелеуде өзіндік мол үлесі бар білім ордасы. 65 жылдық тарихы бар мектебіміз талай шәкірттер ұшырып, республика көлемінде жоғары жетістіктерге жетіп жүрген іргелі оқу орнына айналып отыр. Ағымдағы оқу жылының айтарлықтай жетістігі облыстық пәндер олимпиадасы нәтижесі бойынша мектебіміз үздік инновациялық және үздік олимпиадалық команда номинацияларын жеңіп алған болатын. Осындай жетістікке жету жолында аянбай еңбек еткен ұстаздарымыздың бірі қазақ тіл пәні мұғалімі, гуманитарлық пәндер бірлестігінің жетекшісі Жулаева Балия Бабықовна туралы айтқым келеді. Мектебімізде 2004 жылдан бері қызмет етіп келе жатқан әріптесіміз Балия Бабықовна өз мамандығын ерекше сүйетін ұстаз. Үнемі ізденіс пен жаңашылдыққа ұмтылып, шәкірттерін ғылыми жоба сайыстарына, білім сайыстарына қатыстырып келеді. Оқушылары облыстық, республикалық олимпиадаларда, Абай олимпиадасында және әбіш оқуларында жүлдегер атанып, тек қана мектебіміздің емес, Ақтөбе облысымыздың абыройын асқақтатып жүрген шәкірттер. Республикалық үздік авторлық бағдарлама, инновациялық идеялар фестивалі кәсіби байқауларының бірнеше мәрте жүлдегері және де Петстарт, Кио олимпиадаларының жеңімпазы атанып жүр. Сонымен қатар Жулаева Балия Бабықовна облыстық деңгейде педагог кадрлардың біліктілігін арттыруда, тәжірибе тарату мақсатында әріптестеріне өзара семинар, мастер-класстар ұйымдастырып, әсіресе жас мамандарға бағыт-бағдар беріп жүрген ұстазымыз. Әріптесіміз білім беру саласында шығармашылық жұмыстарымен тәуелсіз еліміздің болашақ білімді ұрпақтарын тәрбиелеуде әлі де жемісті еңбек етіп, зор табысқа жететініне сеніміміз мол. Және де осы байқауда сәттілік тілейміз. Мектепте болған әр сәтім мен үшін қуаныш сыйлайды. Ең алғаш мектепке кіріп келгенде қатты қобалжыдым. Алдында отырған әр шәкірттің жанарынан қандай ілім бересіз, бізге не үйретесіз деген сұрақтар тұрғандай болды. Менің сонда түсінгенім, балаға тек білім беру ғана емес, оларға білімді өмірде қолдануға үйрету керек екен. Әр сабағымда ұлы адамдардың айтқан пікірі, өмір жолы туралы айтқаным балаларға қызықты болатынын ұғындым. Ұлы ақынымыз Абайдың өмір жолы айтқан қанатты сөздері адамзат баласына мотивация береді. Үш-ақ нәрсе адамның қасиеті: ыстық қайрат, нұрлы ақыл, жылы жүрек деген ақын үнінен көп сұрақтың жауабын тапқандаймын. Бойында осы үш қасиеті бар адам қай қоғамда еңбек етсе де, қоршаған ортасының жаны, жүрегі, ұйытқысы. Өз басым жылы жүрегімді, ыстық қайратымды, нұрлы ақылымды еліме, аяулы шәкірттеріме арнаймын. Бұл әркімнің қолынан келе бермейтін, ерекше талантты қажет ететін, бай қиялды адамға тән қасиет деп ойлаймын. Осы асыл қасиеттермен қатар толыққанды жаңашыл мұғалім рухани демеуші, жаңашыл мұғалім программист, жаңашыл мұғалім зерттеуші, жаңашыл мұғалім эксперт, жаңашыл мұғалім режиссер, жаңашыл мұғалім тіл партнері, жаңашыл мұғалім психолог деп танимын. Шәкірттеріме үлкен ой салған қанатты сөзі: адам баласы адам баласынан ақыл, ғылым, ар мінез деген нәрселермен озады. Қазіргі заман адам баласын күннен күнге ізденуге, білім алуға, жаңа ілім үйренуге жетелейтінін шәкірттерім де түсінгендей. Менің әріптесім Балия Бабықызы қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі, тәжірибелі ұстаз. Өзінің алдынан көрген шәкірттерін білім шыңына жетелей білген,
білікті маман ретінде танимыз. Бәлия Бабыққызы өзінің еңбекқорлығының арқасында алдына мақсат қоя біледі. Сол мақсат жолында талмай ізденеді. Осы қасиеттері барлық әріптестеріне үлгі. Әлемде сан мыңдаған мамандық болатын болса, соның қадірлі де қасиеттісі ұстаз екендігі белгілі. Абай атамыз адамның адамшылығы жақсы ұстаздан болады деген екен. Егер әр адамның жүрегінде ізгілік сәулесі болса, ол мұғалімнің еңбегі. Өзім талай ұлы ұстаздардан білім алдым. Осы жолды таңдауыма негіз болғанда сол ұстаздарым. Алған ізгілік ілімін шәкірттерімнің жүрегіне құя білсем, одан асқан еңбек жоқ. Сұлтанмахмұт Торайғыров атындағы Павлодар мемлекеттік университетінде 1993-1997 жылдары қазақ тілі мен әдебиеті пәндерінің мұғалімі мамандығы бойынша білім алдым. Мұғалім мектептің соғып тұрған жүрегі, ал менің жүрегімнің мектебі. Осы ойды ойлағанда сан тарапқа жол салған шәкірттерім ойға оралды. Менің жүрегімнің мектебі шәкірт, шабыт, шаттық. Адам баласы өзінің сүйікті ісімен айналысқанда өз ісінен ләззат алады, айналасына шаттық сыйлайды. Әр ісі оған шабыт береді. Мені әр шәкіртімнің жетістігі қуанышқа бөлейді. Олимпиада жеңімпазын дайындау мен үшін бір кездері биік шың болатын. Республикалық додаға бағы жанған Таңатар Әсем, Меңдібаева Гүлжанар, Қайыржан Камила сынды шәкірттерім еккен еңбегімнің жемісі деп білемін. Қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі Жулаева Балия Бабыққызы білікті, білімді, жан-жақты әрі табанды ұстаздардың бірі болып табылады. Ұстаздық еткен жалықпас үйретуден балаға деген қағиданы ұстанған Балия апайдың білім беру методикасы өте ерекше болып табылады. Осы ұстазының арқасында бүгінгі күні талай жетістіктерге қол жеткізіп, білім шыңын бағындырып жүрмін. Балия апайдың берген білімін облыстық және республикалық жарыстарда дәлелдеп, жүлделі орындарға да ие болған болатынмын. Жалпы ізденемін, оқимын, көремін деген оқушыға жеке жол тауып, Балия апай білім нәрін беруге дайын. Мектеп қабырғасында ұстазымыз екеуміз тек шәкірт пен ұстаз деп шектелмей, шынайы өмірге нағыз достар болып кеткенбіз. Әрі Балия апай маған екінші анамдай. Сондықтан да мен ұстазымның шынайы еңбегін зор құрметпен бағалап, оған шынайы жүректен алғыс айтқым келеді. Білім кемесіне айналған қара шаңырақ бәрінің жүрегіне ізгілік нұрын құйышы. Адамдық жолына салатын осы бір екінші үйімді әрдайым іздеп тұрасың, сағынып тұрасың. Бар кеудеде осы бір сезім, ол заңдылық. Мен мектебімді сүйемін.